Махмуд қызы, Аржын сақ біздің қарындасымыз бар екен. Тамаша әңмен, тамаша сәлемен ұшқыр кетеріп отқан. Бұна біздің кішкентай қыздарға бір қошемет білдіріп отырыңыздар. Құдай қаласа, жаңыл кім білет? Ертең бұл кісілер сіресіп алып кетсе, өзіміздің тойымызды әлі айтқанымыз ғой деп отырамыз ғой. Ақиқат па? Қошемет, Аржын іске! Мен қатарлы тұрған бір қалыс болған азаматтар оқып отыр.
мен соның ішінде жаңағы мен класстарына күйеуі болып тұрмын. Егер сол бір трансфер болу үшін мен бірінші сөйлеп жатқан жағдайым бар. Мына енді Ахмет Минадан бөтен емес. Құрқына Құда одан кейін қызымызды алды баласы. Құда тағы да болдық. Онысынан көрші болдық. Иә, кішкентайынан. Екінші жағынан қайным десе де болады. Иә, тағы енді көп қоямын оны айта берсе. Көп. Сондықтан мынау тойға келгеннен кейін жақсы лебізімізді айтайық. Ал енді мынау Қожамбековті батырды бұлар кейін енді тұрып күйісқансыз дейді де қазір Қожамбеков болып шықты. Ал енді себебі ол батыр осы мынау Қорасанда жатыр. Жерленген жері Қорасанда. Сосын мынау енді күйісқансыз деп отырған нәрсе кличка, мына жігіттерге кличка. Аты күйісқан жоқ. Күйісқансыз деген сөз содан шыққан. Сондықтан иә, иә, лақап аты. Жалғыз жалғыздық кезінде бабамыз атпенен шауып келе жатқанда бір жақтан еді алып ұлтағанымен содан аттың соғысқа кіріп кеткен кезде ай мынау кім күйісқансыз атып кетіп қалдыңыз. Сондықтан атаға бекер. Ал енді біз енді сіздердің қуаныштарыңызда бірге қуанып бірге бөлісіп жүретін азаматтармыз. Сондықтан мына тойларыңыз құтты болсын. Екеуің бақытты болыңдар, үбірлі шүбірлі болыңдар. Жаңа қуанып жатырмыз. Қанша бала қанша немере арттарымен ілесіп келе жатыр. Енді төбенің басына шықты деп жаңа айтып жатыр. Ол төбенің басы көрдім тұра берді. Жақындағы жүре берсе жүреме деді. Сонда іштей оған қарайғып қалма. Секіріп біліп секіріп түсіндірген жігітсің ғой. Сондықтан сол бейнет шағын, сондықтан сол ұзақ жай салуға тілектесің. Рахмет, әуре, келіңіздер, көрмеңіз. Құрметті, бүгінгі қызық жылға Ахмет пен Әлетінің қызықшылығын ортақтасуға келген азаматтар. Біз Ахметтің классасы болып келеміз. Сонау Астанадан келіп, Алматыдан келіп, Қызылордадан келіп жатқан азаматтар бар. Бәрімізге сөзді бере бермей, қысқаша мен түсіндіріп өтейін, бұл кісілерді таныстырып өтейін. Мынау түсіріп тұрған кісі тарихшы, энциклопедист, Алматыдағы өзіміздің Жаңғырғанның түлегі, Екпінді ауылының азаматы Әбілхан Әбілхан. Одан кейін келіп жатқан қызылордадан біз жалпы оқыған кезде өте азаматтарымыздың бәрі зерек болды. Мен де сол кезде комсомол комитетін деген мектепте болатын, соны басқарып жүрдім. Сол кезде бұлардың бәрі біздің класстастарымыз өте ұйымшыл болды, сосын сауатты, өте білімдар, білімге құмар азаматтар болды. Соның мына бойында тілеуіміз біздің Ахмет. Ахметті біз мақтан етеміз. Ахмет өз орнын білетін, өзін сыйлата алатын азамат. Мен де сайлау комиссиясында бірге жұмыс істедім. Елге елеулі қалқалы азамат. Мен де ол осындай ұрпақтар өсірген бізге осындай сол оқырды жүріп әлі 70 жылдығына бірге тойлап жатқанымызға қуаныштымыз. Мына қызылордадан Мүсіреп Айтбай Қожамберді ұрпағының тұқымы сол келіп жатыр. Ол да құрыс маманы, үлкен сыйлы азамат, қазір қызылордада тұрады. Қызымыз жерге мектептің бөлім бастығы істейді. Мына Баянбай одан Шымкент облыстарында үлкен қызмет істеген, оған тірі жағы, мынау Елизабет облысының отбары тұрғын Түркістанда, қызылордада бухгалтерия есепші. Мынау Дүрбиева біздің қызымыз өте активист, жаңағы қыздарды бәрін тәртіпке салып, жинаса салып, артық жүргізіп қысып алады тұрмын. Бірақ соның ішінде қыздарды, біздің қыздарымыз тәртіпке келтіріп жүретін Ахмет тұрмын. Бұлар қыздардың хаттарын жігіттер бір-біріне жазады ғой кезде, хаттар жазады. Соны ұстап алып Ахмет вообще шантаж жасайтын. Сонда жүргізіп жүретін. Мынаның жаңағы біздің дәрібайымыз, мына сыйлы азаматымыз ғой. Біздің қызымызды алып бізге күйеу болып жатыр.
Әзетті деген біз сыйлап тұрады, ортамызда жүрі, біз дәрбайсыз қызын еміз. Біз пайғамбар күйеу боласын сыйлап деп, жаңа бір сөзді беріп отырмыз. Сыйлы азамат болғасын, елге елеу боласын. Құлқаныз сүрген. Қожабек ұлымағы, біз қаныз құлқаныз. Мен жолдасым, ұлтуар, бұл да педагог, осы азаматтар. Енді осы 26-ның қызы Қараша, Қарашадан жігіттер қыз алып отқан, мен де мықты азаматпын деп естеймін. Ал Әбілхан бәріміз сөйлемей ақ қояйық, біз Әбілхан өзі бір ауыз тілегін айтып жүрсін. Әбілхан Әбілхан. Өзгермейтін Ахмет. Ахмет Нақимовқа. Бағана ақылалардың біреуі айтып жатыр, пәлен 20 жасында көрдім, соны әлі сол күйі жерейді. Мен 17 жасында көрдім, сол күйі жерейді. Мінезі, жан дүниесі сол күйі жерейді. Жеңістен соң желкіндеп өскен ұрпақ, жетпіске де жетіпті ау уақыт зымырап. Күн көрсем деп қор айтқан күн кешеді, тұрғандай коммунизм қолын бұлғап. Бейбіт кезде көрінбес сұлаған оқ. Отан үшін алғайдай көкелер жоқ. Жан жағына қарасаң байқайтының доллар үшін алға деп зырлаған топ. Бірақ біздің олармен ісіміз аз, азда да қанағаттық боламызмыз. Балалар қуанса да той жасаймыз, немере аяғынан тұрса да қаз. Шүкірлер қояқшы Ахмет дос, солайтсақ әрқашанда көңіліміз қош. Бала кез қандай едің, сол бір қалпым, ақ көңіл әрі барқан әл мейман дос. Жақсы ғой заманғыр өзгермеген, боламыз десе қатар өзгермеген. Жеттік біз коммунизм болмаса да, дәуірге құлақ естіп көз көрмеген. Ахмет баба дейді осығанда, елдер бар пана іздеп жоқсығанда, сыр бойы құс қожар секілді ғой көңілді дария қып тосығанда, класстас әрі құрдас жиенім ай. Ем берген саған ата киелі жай, мың жаса ұлпандайын қауымыңмен айтатын менің осы деген ай. Рәхмет, көргенімізге бір шапыда көрек, құрдастардың атынан тамаша керемет, қызмет жасаған құдайымыздың тамаша өлең жолдарымен өрнектеп жатқан. Енді құрдастар қосыламыз ғой, күзған сағайындар, болдық қой. Келіңіз, қазір, білмейді, апа. Бұлайығы, мына Қадар күні тілек айтып болып дедікші, шілген сұлы өрін жасаған құдайымыздың құдайымыздың құдайым Ал құрметті бүгінгі тойдың қонақтары, біз енді алыстан келіп қалдық, өзім ағаным, бауырым, ақаным тойына. Енді бүгін жаңағы айтқан сөздің бәрін ұққанымыз, бұрсының енді қадірлі ұстаз болғандығы құрметті азамат болғандығын көрсетіміз, ол біз үшін мақтаныш. Жеңісемінің арқасы осы ағамның жайнап жүргені. Аға, жүзге жетіңіз, бақытты болыңыз, өміріңіз ұзақ болсын, деніңіз сау болсын. Ағасының алдында асқар тауы бар деген менің алдындағы сіз тауымсыз, аман болып жүріңіз. Жаса тауы болсын. Бұл жүзіне өміріңіз, ағада қалған деген жасын жасайды, деніңіз сау болсын бағыт. Бағасаға дүйені сөйлеуге тұстан көріңіз. Дені сау болсын болға. Демет қолы сенің өтті бәрі бәрі алып. Сіздердің еңбегі тәрбиелеріміз, сіздердің бала отбасының осыны берекелі, мерекелі ғып салатқандарымыз, сіздердің өздеріңіздің бір-бірлеріңіз келеген сыйластықтарымыз, бір-бірлеріңіз келеген махаббаттарымыз, бір-бірлеріңіз келеген түсіністіктеріңіздің арқасында осындай әдемі осындай отбасы отырсыздар. Сіздерге қарап қызығып отырмын, көп жасай беріңіздер, бақыт дегеніме осы, басыңыз бақыт жан жақтарыңызда сіздер мәңгідей осыны бақытты болып жүре беріңіздер, алмаңыздар. Рәхмет, ел қосылайық. Қосылмасқа болмайды, үлкендер ет асыңыз дайын болған екен, алып келесі жерімізді өзі табыстап, орныңызға жайғасайық. Естерікке, ортаға сөйлікке түсіп алайық, келіңіздер. Жиырып-жиырып тұрайық, келіңіздер, құрдастары. Ал енді тамаша
әрбейлер. Дұрыс ба? Ал кеттік ә? Қазақтың қалған әне. Yes, I'm a man.